Мен сіздерге қарапайым тілде түсіндіріп өтейінші. Жалпы маркетплейс деген не? Маркетплейс дегеніміз бұл сауда орталығы. Бұл жерде сіз, иә, товарларды, бұлар тікелей Қытайдан келеді, тікелей Қытайдан келеді. Бұл жердің товарлары басқа сайттарға қарағанда, Пиндуодуо, Wildberries, соларға қарағанда, мысалы, бірнеше есе арзан. Неге? Өйткені тікелей заводтан келеді, ортада посредниктер жоқ, каргосына да төлемейсіз, сондықтан да бұл жерде қолжетімді бағада. Және де адамдар үшін бұл жерде розыгрыштар ұйымдастырып отырады. Сіз бір нәрсе алу арқылы, бір зат алу арқылы автомобиль ұтып алу мүмкіншілігіңіз бар, және де бытовой техникалар ұтып алу мүмкіншілігіңіз бар. Бірінші алған товарыңыз үшін 90% жеңілдік бар сізде. Енді табысты қалай табады? Бірінші табыс ол, сіз бұл жерде крупный оптовик бола аласыз, яғни мына жерден арзанға алып, қымбатқа да сатып табысыңызды көре аласыз. Екінші, сіз ссылкаңызды тарату арқылы да 3% табысыңызды көре бересіз. Үшінші, бұл жерде сіз пункт выдачи ашып та табысыңызды көре аласыз. Төртінші, яғни ең маңыздысы, акционерлік. Акционер болып, мировой товарооборотынан компания маркетплейстен сіз дивиденд көріп отыра аласыз. Ол дегеніміз енді командамен құралатын товарооборот жасау арқылы сіз акционерлік аша аласыз. Мінекей, қаласаңыз, традиционный бизнесіңізді ашып алыңыз, магазин ашып аласыз ба, өз еркіңіз. Осындай керемет табыстың көздері бар. Қайсысымен, қай бағытпен жұмыс жасағыңыз келеді, оны өзіңіз білесіз, өзіңіз қалайсыз. Тіпті адам шақырмаймын, мен саудада сатпаймын десеңіз, пожалуйста, ссылка болады сізде кабинетіңізде. Вот сол ссылканы тарату арқылы да сіз табысыңызды көріп отыра аласыз өмір бақи. Сондықтан толық ақпарат алу үшін ертерек жазыңыз, ертерек орын алып үлгеріңіз. Керемет мынандай Азия елінде мүмкіншілік туып тұр. Ертерек хабарласыңыз.